Шыңғырлау ауданында жеке кәсіпкердің қолдауымен тұрғындар демалыс күндері атқа мініп, табиғат құшағында серуендеуге мүмкіндік алды. Жергілікті дене шынықтыру және спорт бөлімінің мамандары бұл үрдісті елбасының рухани жаңғыру бағдарламасымен үндестіреді. Қазақ асау жылқыны арқана көндіріп, жалынан тартып мінген өршіл халық. Атқа міну адамның көңіл күйін көтеріп, бойын сергітуге таптырмас мүмкіндік, әрі денсаулыққа да пайдалы. Дәрігерлердің айтуынша, жүйке жүйесімен ауыратын және қан қысымы бар жандар үшін табиғат құшағында атпен серуендеу нағыз шипа. Өткен жексенбіде бірқатар шыңғырлаулықтар ауыздығымен алысқан киелі жануарға мініп, ұлттық құндылықтарды жаңғыртудың жарқын үлгісін көрсетті. Ұйымдастырған адамдарға көп-көп рахмет айтамын. Бүгін атқа ең бірінші рет мінуім, атқа мінген өте қызықты екен. Атқаның нағыз ер жігіттерін сіз деп ойлаймын. Шараның өтуіне аудандағы жомарт кәсіпкерлердің бірі Нұрболат Ақпанов мұрындық болды. Демалыс күндерін тиімді өткізуге келген тұрғындарға 10 жылқысын ерттеп берді. Сонымен қатар тұяқты жануардың қасиеті мен пайдасы туралы баяндап, ат әбзелдерін таныстырды. Жастарды патриотизмге тәрбиелеген шараға аудан әкімі де қатысты. Елбасының ауданымызда болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласына байланысты жасалып жатқан жұмыстар жалғасын тауып, жалпы ұлттық сананың жаңғыруы, сонымен қатар ұмытылып кеткен дәстүрлерімізді жаңғырту, жаһандану, еске алу мақсатында ұйымдастырып, тегін жылқыларын беріп отыр. Оған алғысымызды айтқымыз келеді. Шыңғырлаулықтар мұндай шараларды апта сайын өткізуді қолға алған. Еркебұлан Смадияров, Айдар Орынбай, Елдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.